Соғыс кезіндегі асхана, граната лақтыру, жарақаттанған жауынгерлерге медициналық көмек көрсету. Облыстық тарихи-өлкетану мұражайында оқушыларға ерекше экскурсия байқау ұйымдастырылды. Балғындар, бір сәтке болсын, ата-бабаларымыздың зұлмат жылдары бастан өткерген қиындықтарын көріп, олардың бір күндік өмірінен ақпарат алды. Ең алдымен оқушыларға ереже түсіндірілді. Кейін сап түзеген балғындар командирлерін таңдап екі бөлімге бөлінді. Бұдан соң берілген тапсырмаларды орындауға кірісіп кетті. Балаларға соғыс кезінде қолданылған қару-жарақтар таныстырылып, олардың ерекшелігі жайлы айтылды. Бұдан соң оқушылар миналық алаңнан өтті. Бұл сайыстан кейін жарақаттанған жауынгерлер де табылды. Сарбаздарға дереу медициналық көмек көрсетіліп, олар қайтадан сапқа оралды. Нақ осы жерде балғындарға соғыс жылдары ерлік көрсеткен солтүстік қазақстандықтар жайлы баяндалды. Енді ең қызықты сайыс граната лақтыру сәті келді. Балалар шепті бұзып кірген танктердің көзін жою қажет. Бұл тапсырманында оқушылар сәтті орындап шықты. Лақтырылған гранаталар көздеген жерге дөп тиіп жатты. Благодарим за службу! Ал мына тапсырманы орындау үшін командамен жұмыс жасау маңызды. Жоғарыдан келген хабарламаны жау қолына түсірмей бас штабқа жеткізу керек. Бірақ ол үшін ұйымшылдық пен ептілік қажет ақ. Біз түрлі тапсырмаларды орындап, батыр жерлестеріміз туралы ақпарат алдық. Үшеуміз шаңғыға тұрып, хат жеткізген сәт қатты ұнады. Ол сайыста ұйымшылдығымызды көрсеттік. Бізге соғыс кезінде қандай қару-жарақ қолданғандарын, олардың тарихы жайлы айтылды. Біз жарақат алғандарға көмек көрсетіп, граната лақтырдық. Осындай жиындар маған қатты ұнайды. Экскурсияда шынымен де сол жылдары жауынгерлер бастан өткерген қиын қиындықтарын көруге мүмкіндік алдық. Міне, барлық сайыстар бітіп, енді оқушылар тынығуда. Нақ осы жерде олар палаткаларда болып, соғыс кезінде әзірленген тамақтан дәм татты. Одан қорғаушылар және жеңіс күні қарсаңында ұйымдастырылған бұл экскурсияда біз соғысқа аттанған солтүстік қазақстандықтар жайлы әңгімеледік. Бағдарлама балалардың жасына байланысты құрастырылғандықтан өте қызық. Бізге студенттер де келеді. Жалпы осындай ерекше экскурсияны өңіріміздің 1500-ға жуық оқушысы тамашаламақ. Мағжан Ахмазина, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.